Ол жеңісіне жетпіс жылдығына орай дегдар қайырымдылық қоры облыс орталықтарында соғыс және еңбек ардагерлеріне тегін концерт ұйымдастыруда. Қайырымдылық акциясына есімі елге танымал өнер жұлдыздары мен қайраткерлер қатысуда. Сондай кезекті концерттің бірі наурыз мейрамы кезінде Өскемен қаласында өтті. Концертте Астана опера театрынан жетекші солисі, Башқұртстаннан еңбек сіңірген қайраткері Альфия Каримова және атақты пианист профессор Тимур Ормашаев пен скрипкашы Еркебұлан Сапарбаевтар өнер көрсетті. Өнер иелері әлем классиктерінің таңдаулы шығармалары мен ретро әндерін орындады. Ал концертке жиналған ардагерлерге дегдар қайырымдылық қорынан азық түлік толтырылған арнайы дастархан себеті сыйға берілді. Жеңістің жетпіс жылдығына арналған мұндай концерт осыған дейін Қазақстанның 20 қаласында өтті. Бұл ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған концертте мен екінші қалада өнер көрсетуді едім. Осыған дейін Шымкентте болдық, бүгін Өскемендеміз. Осыдан соң Ақтөбеге барамыз. Барлық өнеріміз ардагерлеріміз үшін. Бүгінгі бейбіт күнде өмір сүріп жатқанымыз солардың арқасы. Сондықтан ардагерлер үшін ештеңеден аянбаймыз. Кез келген уақытта концерт қоюға дайынбыз.